дерек айтып жатыр, ең бір үлкен айыптардың бірі құптан намазынан кейін бір әңгіме жасау, бос сөз сөйлеу, бос әрекет жасау ең үлкен айыптардан дейді. Тек қана бір адам намаз оқымаса, немесе Құран оқымаса ғана дейді. Яғни бір пайдалы іс әрекет жасайтын болса, ол болады дейді. Ал енді бос әшейін әңгіме сөйлеу болмайды. Өйткені жалпы Омар ибн Хаттаб халифа болған тұсында осыған қатты мән беретін. Тіпті кейбір Хузайфа ибн Яман сияқты сахабалар біреу келіп бір сұрақ қойса, жауап бермейтін да. Бізге Омар құптаннан кейін сөйлесуді тыйған деп. Қараңызшы. Омар ибн Хаттаб сонша мән бергенде құптаннан кейін пайдалы іс әрекетпен айналасыңдар. Бірақ бір рет Омар ибн Хаттаб келсе, Ибн Масуд сияқты сахаба отырған кезде, не істеп жатсыздар десе, Алланы еске алып жатырмыз деген кезде оларға тиіспеген. Өйткені олар пайдалы іспен айналысқан да. Пайдалы іспен айналысқан. Сондықтан демек, құптаннан кейін жалпы ләжінше не істеу керек адам? Ұйықтау керек та. Негізі ұйықтау керек. Немесе пайдалы іспен шұғылдану керек. Әйтпесе болмайды. Әйтпесе пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам құптаннан алдын ұйықтауды жақсы көрмеген, яғни ақшам мен құптан арасында. Құптаннан кейін сөйлеуді жақсы көрмейтін, бос әңгімені жақсы көрмеген. Алейхи саллаллаху алейхи вассалам. Тіпті деректерде келеді, ұйықтасын деп келеді Омар ибн Хаттаб. Мүмкін ол тахаджуд намазына тұрады деген. Дұрыс па? Тахаджуд намазына тұрады. Қазір ерте ұйықтасам, мысалы қазір деп айтайын, құптан қазір оқылады, үйге барамыз, жақсы енді. Мүмкін бірден ұйықтай алмай жатырсың, 1 сағат, 2 сағат отбасыңызға бөлесіз, бір 8-9 ұйықтаңыз, 9-да ұйықтаңыз мысалы.